ЭЦП алудың жолы келесіздей. Гуглда егов деп тереміз. Электронно правительство Республика Казахстан. Осы сайтқа кіреміз сіздермен бірге. Басты парақша қазір ашылады. Енді маған мысалы дәл осылай оңай іздеп отырғаннан гөрі ЭЦП деп жазамыз да интерді басамыз. Поиск по порталу деп жазылып тұрады мына жерде. Получение ЭЦП удаленно. Қараңыздар, стоимость услуги бесплатно. Заказать услугу онлайн. Бастық. Міне біз сіздермен бірге бірінші шаққа келеміз. Физлицо, яғни жеке тұлға. Өзіміздің иінімізді тереміз. Енді қараңыздар, веб-камера имеется деп тұр. Дәл мына жерде веб-камераға доступ жабылып тұру мүмкін. Всегда блокировать доступ камера деп. Разрешить басып, готовын басыңыздар. Отправить запрос. Веб-камера имеется. Біз бағана разрешитті бастық. Удалось подключиться к NC-Layer. NC-Layer деген егер сіздерде болмаса осы жерде жазып алуға мүмкіндік береді. Өздеріңіздің компьютерларыңызға жазып алып, міндетті түрде орнатуларыңыз шарт. Пользователь зарегистрирован в базе мобильных граждан. Яғни виртуальный ассистент арқылы өзіңіздің ұялы нөміріңізді қалай қосу жөнінде мен алдында видео түсіргем. Оны көріңіз, яғни түсінбей жатсаңыз. Выберите документ для идентификации деп тұр. Удостоверение личности таңдаймыз. Алдында мен ЕЦП-ні ең бірінші алатын кезде өзім удостоверениемді ұстап тұрып, оны суретке түсіріп алған болатын. Сондықтан өзіңіздің жандарыңызға міндетті түрде жеке куәліктеріңізді қоюға мен сіздерге кеңес беремін. Перейти к получению ЭЦП-ні басамыз. Дәл мына жерге қазір бағанағы ұялы телефонымызды енгіземіз. Нөмірімізді қайсысымен біз регистрация өткізіп қойдық. Получить код. Ұялы телефонымызда қазір осы кезде код келеді сіздерге. Маған код келді. Кодты тереміз. Айбетпеңіздер, дұрыс емес код теру жерін мен. Кодты дұрыстап тергеннен кейін запуск камера қосылады. Енді начальты басамызда сіздердің биометрияларыңыз өтеді. Қимылдама деп тұр. Жақында. Мен яғни мақсат емес екендігімді бұл кісілер қазір тексеруде. Яғни база тексеруде. Загрузка и обработка видео деп отыр. Дәл осы жерде мен алдында бір өткен кезімде менің жеке куәлігімді тексерген болатын. Негізі бұл тез өтіп кететін процесс. Видео проверка пройдена дейді. Керемет. Проверка номера телефона и удостоверение. Разрешитті басамыз. Шамал күте тұрамыз қазір сіздермен бірге. Енді жалпы осы процесстің бәріне ары кетсе 3-4 минут кетеді. Я прочитал и согласен. Галочка қоямыз да подтвердитті басамыз. Мына жерге өздеріңіздің электронды пошталарыңызды жазасыздар. Кілтті қандай түрде керек? Мысалы дәл қазір бірыңғай зейнетақы қорынан барлық жандар ақшасын шешуге ЭЦП ключ керек деп отқандықтан бәрі персональный компьютерға сақтауда. Путь хранилище ключей. Өздеріңіз алдын ала папка ашып қойсаңыздар болады. На рабочий стол мен ЭЦП мақсат деп ашып қойғам. Осы жерге сақтаймын деп мен келістім. Подать заявку. Енді ЭЦП-ның берілген маған кілтті күтудемін. Яғни көп уақытамайды. Қазір бірден берілетін болады. Өте оңай. ЭЦП-ныңызды ұмытып үйде қалдырып кетсеңіз, жұмыстасыз, бір өтінім беру керек болса, дәл осылай қайталап бересіңіздер болады. Қандай оңай, 3-ақ минут қолтаңбаны электронны бірден ала салуға болады. Дәл осы жерде өздеріңіз ЭЦП-ға, яғни құпия сөз қоятын боласыздар. Құпия сөз қойдық. Загрузить сертификаты. Все, сертификаты успешно загружены, ключи ЭЦП готовы к использованию деп тұр. Енді бағанағы рабочий столды ашқан папкаларыңызға кіріп ЭЦП ключті қолдана берсеңіздер болады. Барлықтарыңызға пайдалы болды деп ойлаймын.